Мынау Арал теңізі. Бүгін 2020-26 ма? Мына Алла тағаланың құдіреті ғой мынау. Теңіз екі жағы екі бөлек болып тұр ғой. Мына міне көк көмбек, мына ақшылы болып тұр. Екіге бөлініп тұр. Не деген құдірет мынау? Мынау деген Бекзат Мұханбай деген балықшылар. Арал теңізіне шығатындар бар ма? Келіңдер. Жарды көріп тұрсыңдар, Өркен деген. Біздің теңіз осы, Арал ауданының. Осына қанша халық несібе тамағын әйтеуір жеп жатыр. Алла тағаланың берген әйтеуір несібесі. Теңіз көрдіңдер ғой. Міне қақ бөлініп тұр. Міне көк көмбек, міне ақ. Арал теңізі деген осындай. Аслан деген інім. Арал деген осындай. Теңіздің мына қақ ортасы тұрған жеріміз. Біз ана мына бергі беттен, Бөлтеннен арғы бетке баратырмыз. Ана 9 деген жерге. Теңіздің арғы бетіне өтіп бара жатырмыз. Балыққа. Шағала ұшып жүр, шағала. Бекзат, қалайсыңдар, ей?